Видео басталды ма? Басталды ма? 1, 1, 1, 1 басталған секілді. Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Мейірім. Иә, бүгін сіздермен бірге Майнкрафтта екі әдіспен Майнкрафтты тартуды үйрететін боламыз. Бірінші әдіс жай ғана Play Marketте, ол самый мод жүктелмейтін Майнкрафт. Міне, Майнкрафт жазғанда, ол бірінші тұрған тартасыздар. Бірақ ол әшейін Майнкрафт. Ал нағыз Майнкрафтта қалай тарту керек екенін сіздерге үйретемін. Гуглға кіресіздер, үстін басасыздар, Майнкрафт 1.16 деген өз версиясын таңдайсыздар. Просто Майнкрафт деп тұрса, ол үстінде ғана «М» деген жазуды көріп тұрсыздар, содан бастайсыздар, басасыздар. Тіпті басқаннан кейін астында «Скачать» деген тұрады. Сол «Скачать» ты бассаңыздар, басқа жерге көрсетеді. Міне, осы жерде 4 секунд деп тұрады. Сіздер секунд күтесіздер. Міне, күтесіздер. Иә, 1 секунд сәл ұзақ болып қалады. Сосын «Скачать» та басасыздар, «Скачать» дейді. Сосын, міне, «Открыть». Оны сіздер қай жақтан аласыздар? Міне, менде тартылды, өйткені менде Майнкрафт бұрыннан бар. Гугл файлдан өздеріңіз жүктеп аласыздар. Мысалы, қазір мен память жетпей тұр. Сіздер файлға кіріп, қалай жүктейтініңізді көрсетемін. Мысалы, менде Телеграмның бір жерінде бар тұғын, сол жерден көрсетейін. Ол да файлға сақталады, бірақ үстін басасыздар, көрсеткіштің үстін басасыздар, одан «Установить» деп тұрады, тартасыздар. Не бар оған? Бір геганың өзі ақ жетеді, тіпті оның өзі көпті кетеді. Модтармен қосқанда 1 гига болады. Мен сіздерге алда талай модтарды көрсететін боламын. Сіздермен бірге болған мен, Мейірім. Егер видео ұнаса, лүпіл басып, тіркеліп кететін боламыз. Тіркеліп кетіңіздер.